Менің отаным, менің бастамам атты ғылыми-шығармашылық жобалар байқауында менің таңдаған тақырыбым менің ашық университеттерім. Жобаның мақсаты оқушылардың кәсіптік бағдарын анықтау. Мектеп пен ата-ананы баланың кәсіптік бағдар алудағы қарым-қатынасының рөлін түсіндіру. Мектептегі өзін-өзі басқару органдарының кәсіптік бағдар берудегі қызметі мен маңыздылығын айқындау. Кәсіптік бағдар беру. Мектеп бітіретін 9-11 сыныптардың болашақта қандай мамандық таңдаймын? Сол таңдаған мамандығыма қол жеткізе аламын ба деген сұрақтар жиі бәрін мазалайтынын анық білеміз. Әрине, бұл өмірдегі ең жауапты сәттердің бірі болғаннан кейін көп оқушыларға оңай бола бермейді. Ата-ана мен мектеп. Бірінші, сынып оқушыларының білім сапасының өсуі. Ата-аналар комитетін құру. Екінші, ата-аналарға педагогикалық тақырыптарда дәрістер, баяндамалар оқу. Тәрбие мәселелері бойынша қажетті ұсыныстар мен пікірлер оқуды танысу. Ата-ана мен мектеп ынтымақтастығына кәсіптік бағдар беру. Ата-ана мен мектеп, сонымен қатар әлеуметтік басқару органдары да кіреді. Өзін-өзі басқару органдары. Бірінші, оқушылардың кәсіби бағыт бағдар алуындағы маңыздылықты мектеп оқушыларына түсіндіру және жағдай жасау. Екінші, әлеуметтік жобаларды әзірлеу мен іске асыруға қатысу. Өзін-өзі басқару органдарына ата-ана мен мектеп ынтымақтастығы, кәсіптік бағдар беру, сонымен қатар әлеуметтік басқару органдары да кіреді. Мен ұсынып отырған сайт келешекке қадам. Бұл сайттың мақсаты білім алушыларға бағыт бағдар беру, болашақ мамандық пен университетін таңдау жолындағы қиыншылығын азайту. Абай орта мектебінің сайты. Сайтымыздың менюіне кіретін болсақ, бұл жерде мектеп туралы деген батырманы басамыз. Сайт атауы келешекке қадам, ұраны дұрыс пән таңда, болашағыңды анықта, Қазақстандағы жоғары білім туралы қысқаша ақпарат, ұлттық бірыңғай тест туралы қысқаша түсіндірмелер бар. Мектебіміздің директоры, ұжымдар, түлектермен кездесу, мектебіміздің жетістіктері, ата-аналар жиналыстары. Екінші, пәндер бөліміне кіретін болсақ, бұл жерде ұбт пәндер бөлімі, міндетті пәндер, бейіндік пәндер тізімі бар. Әр мамандыққа сәйкес қандай пән таңдалатыны туралы кесте берілген. Мысалға, биология мен химия пәнін таңдасақ, медицина саласына түсуге болады. Дүниежүзі тарих пен ағылшын пәнін таңдасақ, халықаралық қатынастар саласына түсуге болады. География мен математика пәнін таңдасақ, экономика саласына түсуге болады. Үшінші, жоғарғы оқу орындарының тізіміне кіретін болсақ, бұл жерде ұлттық университеттер, педагогикалық университеттер, медицина университеттері, техникалық және өнерлік университеттер, жекеменшік университет берілген. Және де құқық және педагогикалық ғылымдар саласына түсу үшін шектік балл 75 балл. Денсаулық сақтау және әлеуметтік қамтамасыз ету, яғни медицина саласына түсу үшін шектік балл 70 балл. Басқа жоғарғы оқу орындарына түсу үшін шектік балл 50 балл. Жоғарғы оқу орындары мен мамандықтар бойынша нақты шекті балл әртүрлі болады. Сондықтан түсер алдында жоғарғы оқу орнының қабылдау ережесін нақты тексерген дұрыс. Сұрақтар туындаған жағдайда байланыс номеріміз мектебіміздің сайтының төменгі бөлігінде көрсетілген. Келешекке қадам сайтына ұсыныстарым. 8 сыныптан бастап кәсіби тесттерін жүргізу, университеттермен байланыс орнату, ата-аналарға тұрақты семинарлар өткізу. Бұл жобаның артықшылықтары: уақыт үнемдеу, ақпараттың жүйелілігі, объективтік талдау, ата-ана мен оқушы үшін ашықтық, статистикалық деректер жинау мүмкіндігі. Көтерілген ауқымды мәселе: оқушылардың болашақ мамандық, университет таңдау жолындағы қиындық туындауын азайту. 2026 жыл Қазақстанда жасанды интеллект жылы болған үшін цифрлық трансформация үдерісі жедел қарқын алды. Бұл өзгерістер кәсіби бағдар беру жұмысының мазмұны мен әдістерін жаңғыртуды талап етті.